Қазақстанда бұйыл 135 зілзала тіркеліп, жер сілкінісінің жиілігі бойынша әлемдік рейтингте 6-шы орынға бірақ көтерілді. Зілзала туралы деректерді демде тіркейтін халықаралық Earthquakelist.org сайтының мәліметі осындай. Аталмыш рейтинг АқШ геологиялық қызметі мен Еуропалық жерорта теңізі сейсмологиялық орталығының дерегіне негізделген. Ақпаратқа сүйенсек, елімізде небәрі бір айда тіркелген жер сілкінісі былтырғымен салыстырғанда 2 есе көп. Ең жоғары магнитуда 7. Ол 23 қаңтарда Алматыда сезілген күшті дүмпу екен. Ошағы Қытайдың Шыңжаң өлкесінде. Толқыны Қырғызстанның Ыстықкөл аумағында қатты болған соң көршілерімізде сол рейтингте тұр. Бірақ бізден бір сатыға жоғары. Ал көшті бастап тұрған әдеттегідей Жапония. Күншығыс елінде қазіргі уақытқа дейін 217 зілзала тіркеліпті. Жыл басында болған жойқын апаттан мұнда 50 000 ғимаратқа зақым келген. Отандық сейсмологтар болса, Қазақстанға қатысты статистикаға сеніңкіремей отыр. Айтуларынша, елімізде небәрі бір айдың ішінде 1000-нан аса зілзала тіркелген. Оның тек 16-сы ғана тұрғындарға сезіліпті. 1338 негізгі каталогқа енгізілген жер сілкіністері. Бұл таза жер сілкіністері болады. Ал қазір жыл басынан бері 16 сезілмелі жер сілкінісі тіркелді. Оның жаңағы 10-ші кешегі 23-ші қаңтарда тіркелген түнде болған жер сілкінісінен кейінгі авторшоктар. Көбінесе енді Қытай мен Қырғызстанның шекарасында болып жатыр ғой ол жер сілкінісі. Біздің аспаптардың тіркеуіне байланысты біз солай ақпарат береміз.